Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Бүгінгі біздің онлайн семинардың тақырыбы бұл зертханалық жұмыстарды қалыптасушы бағалау әдістері. Мен аты жөнім Қойшыбеков Ержан Аманжолович. Мен Тараз физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің физика пәні мұғалімі. Сонымен бүгінгі онлайн семинардың мазмұны бұл семинардың бірінші мақсаты. Сосын біздер табыс критерийлері жайлы айтатын боламыз, бағалау техникалары және ең соңында кері байланыс. Сонымен бүгінгі біздің семинардың мақсаты бұл зертханалық жұмысты бағалау. Бұл жердегі бағалаудың мен өзім бір төрт жүйесін сіздерге көрсеткім келіп отыр. Бұлар бақылау, манипуляция және өлшем, жоспарлау және дизайн. Және соңғысы анализ. Және бұл жердегі жалпы жүйе дегеніміз біздің осы күнделікті зертханалық жұмыстарды бағалау кезінде қолданатын жүйемізді мен жалпы жүйе деп жазып қойдым. Сонымен зертханалық жұмыстарды бағалау ең бір басты әрине біз өз өзімізге сұраудан бастаймыз. Бұл жерде зертханалық жұмысты жасаған оқушыларды не себепті бағалау керек? Яғни өйткені біздер зертханалық жұмысты жасаған оқушылар олар зертханалық жұмысты не үшін жасайды? Жай ғана бағалау үшін ба, немесе алған теориялық білімдерін сол зертханалық жұмыстар көрсету үшін ба? Өйткені көбіне зертханалық жұмысты жасаған оқушылар осыған дейін алған теориялық білімдерін сол зертханалық жұмыста соны көрсете алмайды. Және екінші сұрағымыз, бұл бағалау критерийлері қалай белгіленеді? Бұл жерде белгілі бір бағалау критерийлерін белгілі бір жүйесін қазір көрсететін боламын, сол жайлы ары қарай айтатын боламыз. Сонымен осы слайдтың ең соңына қарай белгілі бір оқушының зертханалық жұмысының парақтарын көрсетемін. Сонымен байланысты ол жерде табыс критерийлерін белгілеген. Әрине әр зертханалық жұмыстың өзінің алдында белгілі бір табыс критерийлері болу керек. Мәселен біздің жұмыспен байланысты бұлар Ньютон екінші заңының тұжырымдамасын білу және түсіну. Сосын осындай функциялық түрінде тәуелділіктер талдай білу, және үдеу мен тең әсерлі күштің бір жаққа бағытталғанын түсіне отырып, F тен MA теңдеуін пайдаланып есепті шешеді. Бұл жердегі осы үшеуін біреуін түсіндіре алған оқушы не алады? Осы тақырыппен байланысты табысқа жетеді. Сонымен ең бірінші біздің бүгінгі зертханалық жұмысты бағалау жүйеміз бұл бақылау. Бақылау не үшін жасалады? Бұлар оқушылардың жұмыс барысын бағалау үшін жасалады. Яғни оқушылар әлі жұмыс жасамас бұрын жұмысқа деген дайындық ретінде осы жұмыстар бағаланады. Енді бұл жерде осындай бір бағалау парағын дайындап қойған. Оны мысалы төрт кезеңге бөлсек болады. Сонымен бірінші кезеңіміз бұл ұйымдастыру кезеңі. Яғни бақылау зертханалық жұмысты әлі орындамай жатып, олай жұмыстың орындау тәртібін алгоритм, яғни белгілі бір тәртіппен жасалу керек. Яғни олар зертханалық жұмыстың соңына қарай секіру емес, өйткені зертханалық жұмыстың өзі жасалу барысының өзі өте маңызды. Осы алгоритмді сақтау керек. Әрине ол үшін әр мұғалім өзінің белгілі бір әр зертханалық жұмыстың өзінің белгілі бір жасалу жол немесе жасалу барысын белгілеп қою керек. Оқушылар да сол белгілеген жолмен жүру керек. Егер де оқушы осы ұйымдастыру кезеңінде бүкіл алгоритмнің тәртібін орындайтын болса, онда ол осы кезеңді жақсы жетеді деген бағасын алады. Сонымен екіншісі бұл сурет. Әрине бұл жерде ең маңыздысы зертханалық жұмыста салған суреттер немесе бұл жердегі қолданған масштабтары, яғни графиктері осылар бағаланады, яғни масштабты дұрыс қолдана біледі. Өйткені қарапайым графиктің өзін сызған кезде, егер де сіз оларға кәдімгі А4 қағазын беріп соған график салыңдар десеңіз, және ол тек қана ортасына ғана салып қойса, бұл дұрыс болмайды. Яғни толығымен А4 қағазын толтырып графикті сала білу керек. Сосын жасалған суреттің сипаттамасын жасай білу керек.
шыққан графиктің градиентін не береді, неге мысалы ол шамаларды, айнымалы және тұрақты шамаларды қалай белгіледі графикте, соның барлығын оны есте білу керек, сипаттай білу керек. Келесі кеземіз бұл жұмыс барысы. Енді бұл жерде логикалық тұрғыда жазылған, әрине олар белгілі бір сатылардан секіріп өтпей, белгілі бір логикалық тұрғыда осыны жаза білу керек. Сосын жазған жұмыс барысын жазу кезіндегі әрине бұл жерде грамматикалық тұрғыда дұрыс болу керек, соғанда қару керек, өткені әрине олар грамматикалық тұрғыдан көп қате кететін болса, бұл жұмыстардың кішкене әлсіздігін не істейді көрсетеді. Және соңғысы бұл мәліметтер. Бұл жердегі жинаған мәліметтері қысқа және нақты болу керек, тақырыпты жіктеп жазылу керек және мәліметтің толықтығы, яғни кемшіліктер болмай, кейбір нәрселерді жазып кетпей. Соның барлығын, егер де осы жұмыстың барлығын жасау кезінде, егер де барлығын дұрыс орындайтын болса, онда жетті бағасын алатын болады. Әрине, жетті бағасын алатын болады. Енді келесі бағалау жүйеміз, бұл манипуляция және өлшем. Бұл жерде манипуляция өлшем не үшін жасалады? Яғни, оқушылардың құралдармен жұмысы және өлшеу әдісі бағаланады. Яғни, олар жұмысты өздері орындап атқан кезде, мұғалім олардың араларында жүріп, олардың жасау барысын бағалайды. Енді осымен байланысты бұл жерде осындай бағалау парағын дайындап қойған. Біріншісі құрал жабдықтарды орнату. Әрине, құрал жабдықтар көбіне дайын болып беріледі. Яғни ол зертхана жұмыс толығымен өзі орындай білу үшін құрал жабдықтарды орнатылмай алдарына қою керек. Соларды орнатылуына қарап, өйткені қазіргі кезде қарапайым штативтің өзін орнатуда біраз қиыншылықтар көретін оқушылар да бар. Яғни соларды үйрену керек. Құрал жабдықтарын дұрыс тұру, кейбір кезде астына дәптер тұрып қалуы мүмкін, немесе жаңағыдай кішігірім заттар тұрып қалуы мүмкін, орнатқан штативтер немесе жаңағы құралдары қисайып тұруы мүмкін. Бұларды әрине мұқият болмаған оқушылар бұны байқамауы мүмкін. Сондықтан ол жерден алған мәліметтері дұрыс шықпауы мүмкін. Серіппен дұрыс орналасу. Бұл жерде не үшін серіппе деген, біздің осы бағалайтын оқушының жұмысында ол серіппемен жұмыс деген, сондықтан ол жерде серіппен дұрыс орналасу деп жазған. Әрине ол жерде әр құралдың өзінің атын жазуымызға болады. Сөйтіп жүктерді қойғанда мұқият болу, өйткені бұл өте маңызды. Кейбір кезде оқушылар мәліметтер ала бастамас бұрын жасайтын әрекеттері олардың мәліметтеріне кері әсерін тигізуі мүмкін. Осылардың барлығын дұрыс жасаған оқушы жетті бағасын алатын болады. Келесі бағалау жүйеміз бұл жоспарлау және дизайн. Енді бұл жерде оқушылардың зертханалық жұмысының жоспарын жасайды және құрған дизайны бағаланады. Ол үшін мынандай бағалау парағын қолдануға болады. Бұл жерде біздер не бағалаймыз, яғни графиктің жұмысқа сәйкестігі, өлшемдерді қалай жасау керектігін көрсету, жасалған өлшемдерді сәйкес формулада қолдану, өлшемдерді қалай өзгертуге болатынын көрсету және қателіктерін кету жерлерін көрсету. Осы жұмыстардың барлығын дұрыс орындаған оқушы жетті бағасын алатын болады. Егер де әрқайсысын былай кішігірім ашатын болса, онда графиктің жұмысқа сәйкестігі кейбір кезде оқушылар нақты өздерінің тұрақты және айнымалы шамаларды нақты белгілей алмай, басқа шамаларды таңдауы мүмкін. Сондықтан олардың графигі нақты біздің мақсатқа сәйкес болмауы мүмкін. Сондықтан солда несі бағаланатын болады. Өлшемдерді қалай жасау керектігін көрсету. Бұл жердегі пробиркалармен жұмыс істеген кезде немесе жаңағы серіппемен жұмыс істеген кезде серіппеден алынатын өлшем, яғни қай жерден алынады, өйткені ол жерде
серіппелі тұрған кезде сызғыштар шетінде тұрады. Яғни ол жерінің қай жерден өлшем алу керектігін олар өздері оқушылар не істеуі көрсете білу керек. Жасалған өлшемде сәйкес формуланы қолдану, бұл жерде енді формуланы дұрыс қолдана білу керек. Өлшемдерді қалай өзгертуге болатынын көрсету. Бұл жерде енді кестемен байланысты, енді кестеге толтырған кезде бірнеше өлшем алатын болады. Соларды өзгерткен кезде әрине бұның бір несі бар, бір тексеру жолы бар. Мысалы, серіппеге 5 түрлі жаңағыдай жүктерді ілгеннен кейін қайтадан сол жүктерді керісінше үлкенін азайтып іліп көруге болады. Сол кезде олардың арасында белгілі бір айырмашылық көруге болады. Өйткені серіппен өзі әр жүктен кейін не істейді, созыла береді. Соның одан кейін орнына қайтып келуі біраз қиын болады. Қателіктен кету жерлерін көрсету, яғни тікелей бұл жерде енді қателіктермен жұмыс істей білу керек. Бұл жерде абсолютті және салыстырмалы қателіктер емес, нақты сөзбен. Мысалы, мен ол жерде серіппеге мынаны ілген кезде мен мысалы өлшем алуым біраз дұрыс болмау керек еді. Яғни мен бәлкім көздерім нақты серіппен үстінде тұрған жоқ деп өзі оқушы өзін сөзбен қай жерде қате кету мүмкіндігін не істеу білу керек, болжай білу керек. Келесі бұл анализ жүйеміз. Оқушылардың анализ және түсінігі бағаланады, яғни қорытынды нәтиже осының барлығы анализ бөліміне кіретін болады. Бұл жерде бағалау парағында бізде бірінші есептеулер бар, есептеу бөлімі бар. Формуланы қорыту, әрине формуланы жаза салмай, формуланы қорыта білу керек. Формуланы қорытса, яғни алдын алған теориялық білімдерін осы жерде нақты көрсете білу керек. Формуланың қолданысы дұрыс, әрине, яғни өлшемдерді формула дұрыс жазып, өлшемдерді дұрыс қолданбауы мүмкін. Әріптердің қай шамаға сәйкес екендігін білмеуі мүмкін. Келесі бұл ХБЖ. ХБЖ-ны және тексеру білу керек, өйткені көбінесе қателіктер осы жерлерден кетеді. Есептеп бітіргеннен кейін, егер де осы жауаптың дұрыс немесе бұрыс екенін анықтау үшін ХБЖ-мен тексеріп тексерсе, онда нақты оның жауабын дұрыс немесе бұрыс екенін тауып алады. Үтірден кейін жүздікке дейін жазылған, яғни жүздікке мыңдыққа, бұл жерде әрине мұғалім алдын ала бұған не істеу белгілі бір нақты осымен байланысты мәліметтерді беру керек, өйткені көбінесе оқушылар айналдырып үтір жазбай нақты сан жазуы мүмкін. Әрине бұл дұрыс емес, өйткені бұл жерде жүздікке мыңдыққа дейін қателіктер болуы мүмкін. Осылар несі бағаланады. Сонымен және қорытынды кестеме графикпен дәлелденген, яғни салынған графиктерді сипаттамасын жасау және сол сипаттамаларын қорытындыда қолдану, сосын кестені толтырған кезде кестені оқу білу, өйткені кестені көбінесе олар толтырады да оны есептеулерде ғана қолданады, бірақ оны қорытындыда кестеде не жазылған, кестеде неге мысалы ол жерде жаңағыдай берілген жаңа мәліметтер азайып жатыр немесе неге көбейіп жатыр, егер де мынау көбейіп жатқан кезде неге мынау мәліметтер азайып жатыр деген сондай бір қорытындыға өзі келе білу керек. Ол үшін кестеме графиктерді өте дұрыс оқу керек. Және қателіктер, әрине бұл жерде бұның жаңа осыған сонымен қателіктерді бұл жерде оны әрине есептеуі де мүмкін, соған қоса қателіктерді жаңа өз сөзімен жаза білу керек. Бұл жерде екі оқушының жұмысын алып қарағанбыз. Енді бұл жердегі бізде енді жалпы жүйемен жасалған неміз, зертханалық жұмысымыз барлығы нақты берілген, не жазу керек, мақсаты, керек құрал жабдықтар, теориядан қысқаша мәліметтер, содан кейін тапсырманы өздері берілген, график кестелері өздері берілген, толығымен олар нақты мәліметтердің үстіне тек қана өздерінің тапқан өлшемдерін ғана жазып отырады. Осылай бағаланған содан кейін енді бұл жерде жаңағы бүкіл осы барлық бағалау жүйелері бір парақта жинап осындай мұғалім бағалау парағын дайындап қоюға болады. Бұл жерде мысалы оқушының аты жөні,
бақылау, оқытын жа, ұйымдастыру кезеңдері, жұмысын орындалу тәртібін алгоритм, сурет мәліметі қорытынды. Осы жерде осылай барлығын бағалап отырады. Кейбірлердің әрине жұмыстан кейін бағаланады, кейбір бағалау жүйесі кейбірлер болса жұмысқа дейін немесе жұмыс кезінде бағаланып отырады. Ең соңында осы бағалау парағындағы бұлар нелерге мұқият назар аудару керек. Бұлар бірінші теория және құрал жабдықтар, кесте, есептер, график, қателіктерді есептеу және қорытынды. Егер байқайтын болсаңыз, бұлар біздің жалпы жүйе бойынша осы күнге дейін біз зерттеу жұмыстарды осылармен бағалатын болғанбыз. Әрине енді осы жерде жалпы жүйемен, осы күнге дейін жасап келген жүйемен және мен сізге ұсынып отырған жүйемен екеуін салыстыратын болсақ, онда біз нені байқауымызға болады. Жаңа жүйенің бір артықшылығы оқушы жасап жатқан жұмыстың маңыздылығын түсінеді. Яғни әр жұмысын не үшін жасап жатқанын, қай жерден өзінің қателіктер кетуі мүмкіндігін нақты осылай біліп отырады. Енді жалпы жүйе бойынша бұл жерде олар, мен өзім байқауым бойынша кейбір оқушылар теорияны, формуланы бәрін жаттап алып не қылады, есептеулер, сосын мысалы қателіктер есептеген кезде осының барлығын жаттап алып не істейді, жазады. Әрине бұның парағын бағалаған кезде парағы 5-ке жазуы мүмкін, бірақ нақты бұл жерде оқушы осы зертхана жұмыстан не үйренді деп сұрағанымызда бұл сұраққа біраз жауапты табу біраз қиындай түседі. Неге? Өйткені қателіктердің өзі қай жақтан кетуі мүмкіндігін, яғни ол жерде есептеген қателіктердің қай жердің қателігі екені, немесе бұл жерде график пен жаңағы кестенің маңыздылығы, осыдан қолданып қорытынды жаза білуі, және мысалы зертхана жұмысын өзі жасап жатқан кезде қолданып жатқан алгоритмі, реті, осыдан барлығы осы жаңа жүйенің бір артықшылығы деп ойлаймын. Сонымен енді бұл жерде тағы да бір артықшылығы, сіз тікелей оқушы жұмыс жасау барысында сіз оларға кері байланыс бере аласыз. Мәселен, оқушылар байқаған қателіктерді жайында мағлұмат беру. Яғни сіз мысалы манипуляция кезінде оқушылардың араларында жүрген кезде оқушылардың жаңағыдай жұмыс құралдарымен дұрыс жұмыс жасамауы, құралдарын дұрыс жинамауы, немесе құралдардың кішкене қисайып тұруы, осыларды оларға не істейсіз, ескеріп отыруыңызға болады. Осы арқылы оқушы да белгілі бір өзінің жаңағыдай соларды үйреніп жатады. Өз жұмысымды жақсы өту мақсат кері байланыс жасау, әрине бұл жерде осымен қоса оқушыларға тағы да өзіңіз жаңағыдай жолын қалай жасау керектігін жолын көрсетесіз, кестені қалай оқу керектігін, яғни бұл жерде тікелей мұғалім бақылау жұмыс кезінде оқушылармен тығыз жұмыс жасау керек. Әрине менің ойымша бұл әрине бір бастапқы нелерде болуы мүмкін. Белгілі уақыттан кейін оқушылар осы жүйеге үйреніп алғаннан кейін олар не істейді, өздерімен ары қарай жұмыс істеп кете береді. Енді бүгінгі семинарда біздер зертхана жұмысты бағалау жүйесін үйренген болатынбыз. Назарыңызға рахмет, сау болыңыз.